всегда записьті басуды ұмытып кетемін, сондықтан есіме түсіріп қойыңыздар, жарай ма? Басқа оқыс қалып кетемін, көре алмай қалады. Сонымен, алқа дегендерде бізде екі қос байланыс бар. Мен құрметті оқушылар, сутекті түгелдеп атқан жоқпын. Түгелдеуді білесіздер ғой, иә? Иә. Значит, біз нөмірлеуді қай жақтан бастаймыз? Оң жақтан ба? Оң жақтан. Оң жақтан. Себебі мына нау қос байланыс бірінші оң жаққа жақын, иә? Бір. Екі. Үш. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Енді мынау екеу бізде радикал, иә? Мынау екеуі радикал. Иә, иә. Енді біз давайте сутекті толық бір тексеріп айтып отырыңыздар, мен түгелдеп шығайын. Бірінші көміртекке неше сутек керек? Үш. Айба, екі. Екі, иә? Ал екінші көміртекке ше? Оған бір. Бір, дұрыс айтасыздар. Ал үшінші көміртекке ше? Екі. Бір. Бұған керек жоқ. Біреу керек, иә? Себебі мынау бір сызық, екі сызық, үш сызық. Яғни төрттен үш сызықты алып тастасаңдар бір қалады, иә? Ал төртінші көміртекке ше? Біреу. Екі. Біреу, иә? Біреу. Иә, себебі бір сызық, екі сызық, үш сызық. Ал мынаған керек жоқ. Иә, сутектің санын анықтау үшін сызықтардың санынан төрттен сызықтардың санын алып тастайсыңдар. Бесіншіге келе жатыр, дұрыс айтады. Себебі төрттен төрт тастасаңдар нөл, иә? Алтыншыға нешеу керек? Үшеу керек. Үшеу. Иә, ал радикалдар әрқашан нешеу болады? Үш болады. Сутекті түгелдеуді үйрендік. Енді атайық. Біз радикалдардан бастап атаймыз, иә? Бізде радикалдар қайда орналасқан? Үште. Үште және бесте. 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 Олардың саны нешеу? Диметил. Дұрыс айтасыз. Диметил. Формула. Диметил. Енді ең ұзын атай. Алты, ол гекса, дұрыс. Енді бізде қос байланыстан екеу. Сондықтан не болады? Гекса, диен болады, иә? Иә, гекса, диен. Гекса, диен. Сонда бір мен бес, төрт болама қалай? Қазір. Бір мен бес болама. Гекса, диен. Диен. Бір сызықша не болады? Бес. Бірден кейін және төрттен кейін орналасқан, иә? Иә. Бір және төрт. Қараңыздар, бірінші көміртектен кейін және төртінші көміртектен кейін орналасқан қос байланыс. Сондықтан бір және төрт. Алқа дегендердің атауы түсінікті ме? Иә, түсінікті. Мұнда келесі класқа көшеміз. Келесі кластар алкиіндер. Алкин, ол үш байланыс дегенді білдіреді. Яғни оның жұрнағы не болады? Три. Бұлардың функционалдық тобы үш деген сөз. Егер үшті көрсеңіздер, бұлар уже алкиіндер болып есептеледі. Давайте енді мысалы шел несін сала салайық, енді оңайырақ. Көріңіздер, жалпы аталу заңдылығы бәрі үшін бірдей. Иә, иә. Тек жұрнақтар ауысып отыра ма? Иә, тек жұрнақтар өзгеріп отырады. И байланыстар. Иә. Давайте, ең ұзын қайсысы? Ең ұзыны мына ортасындағысы, бес пентаметрде. Соңынан басталып. Ең ұзыны неше көміртектен тұрады? Бес. Алты, иә? Бес. Алты. Үш, төрт. Бір, екі. Ең ұзыны мынау, иә? Иә, иә. Ең ұзыны алты көміртек. Нөмірлеу қай жақтан басталады? Сол жақтан ба, оң жақтан ба? Сол. Сол жақтан. Сол жақтан. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, иә? Иә. Сутекті түгелдемей қояйық. Радикал бізде нешеде орналасқан? Төртте, иә? Төртте. Төрт, төрт. Яғни екеуінде орнын көрсетеміз. Түсінікті ма? Төрт, төрт деп. Төрт, төрт.
Диметил. Диметил. Диметил пентин. Пентин. Гексил. Жоқ, жоқ. Гек. Гексил емес. Гексан, я негіз, я алты болса гексан. Бірақ біз оны анда инге өзгертеміз, сонда гет. Алкин болғандықтан ин болып өзгереді. Гексин болады. Гексин не болады? Гексин үш. Екі. Екі. Себебі екінші көміртектен кейін орналасқан. Ой, бұлай, сол жаққа қарай барады. Сұрақ бар ма? Жоқ. Түсінікті. Жоқ, ағай. Сұрақ жоқ, бәрі түсінікті. Бәм. Вау, біреу роф сияқты сөйлеп отыр ма? Келесі класс ол бензолдар. Я, ол нормально, өйткені интернет нашар дегенді білдіреді. Ол шынымен рот сабаққа кіріп жатыр дегенді білдірмейді. Келесі класс бензол. Бензолдар емес. Бірінші өкілі бензол арендер. Арендер немесе ароматты көмірсутектер деп атайды. Арендер. Біз бүгін осы, құрметті оқушылар, осы класспен аяқтаймыз. Арендер. Егер де, мысалы, егер қаласаңыздар, бүгін ертең группаға өздеріңіздің құрбыларыңызды, достарыңызды, сыныптастарыңызды химия таңдаған шақыруды ұмытпаңыздар. Егер группада оқушылардың саны 250-ге жететін болса, қазір 210-нан аса оқушы. Ол кезде мен сіздерге әрі қарай бүкіл оттекті органикалық қосылыстардың атауын үйретемін ертең. Жарай ма? Яғни спирттерден бастап бүкіл көмір суларды бәрін өтетін боламыз. Яғни глюкоза бәрінің формуласын атауды үйренесіздер. Келесі, арендер. Арендерде бұнда бензол сақинасы болады. Бензол сақинасы деген ол міне мынау. Надай болады. Немесе ол міне былай болуы мүмкін. Осы әртүрлі форматта бере береді. Немесе былай. Немесе көміртек тұрғысына салатын болсаңдар, ол міне былай. Әрбір бір көміртектен кейін қос байланыс бар. Яғни сутектерін түгелдесек, мына сутектерін түгелдесек, ол кезде бізде арендердің бірінші өкілі не шығады? Бензол. Бензол шығады. Бұл арендердің аталуының негізі. Бензол. Нау бензол деп аталады. Енді мысалы, мына жерге біз қояйық CH3-ті. CH3 бізде ол не? Радикал, е? Ол қалай аталады? Метил. Бұл қосылыс метил бензол деп аталады. Немесе олардың рационалды атауы бар. Рационалды атауы деген күнделікті тұрмыстағы атауы. Мысалы, бізде H2O-ны не деп атаймыз? Су. Су деп атаймыз. Бұл оның рационалды атауы. Бұның ғылыми атауы не? H2O. H2O ол оның оқылуы. H2O формулан оқиымыз. Не ғой? Сутек. Гидрогениум. Сутек ол H2. Да вы что, народ? Мен ұялтпасаңдар шолай. Аталмын. Қалай аталады? H2O. H2O деп бір оттек атымын. Қазақша сұрадым. H2O-ның ғылыми атауы қандай? Қазір айтып отырмын. Ойбай, судың ғылыми атауын білмейсіңдер ма? Иә, білмейміз. Сутегі оксиді. Егер бинарлы қосылыс біреу оттек болса оксид деп аталмай ма? Сутегі оксиді ғылыми. Сутегі оксиді? Ғылыми атауы сутегі оксиді. Біз бірақ күнделікті тұрмыста оны олай атамаймыз. Біз оны су деп атаймыз. Осы рационалды атау, яғни дәстүрлі атау, ол күнделікті тұрмыстағы атауын солай атайды, дәстүрлі деп. Түсінікті ма? Біз үйреніп кеткенбіз солай атау. Бірақ сутегі оксиді деп аталады, оның ғылыми атауы негізі сутегі оксиді. Дальше. Біз биорганикада өтеміз, оны асықпай қойыңдар. Биорганика курсында толым өтеміз. CH3 бізде бұл метилбензол деп аталады. Бірақ оның ғылыми атауы толуол деп аталады. Түсінікті ма? Ғылыми атауы емес, рационалды атауы.
оның бәрі сіздер есептер шығару химиясында алған документте бар. Келесі, мысалы CH3 және мында CH3. Бізде не бар? Бірде және екіде не бар? Бірде және... Радикал. Я, радикал. Бір екіде метил тоқтар. Значит, бір екі диметил не болады? Бензол болады. Бензол. Бір екі диметил бензол болады. Давайте мына жерге CH3, мында CH3, кешінде бұндаймыз, давайте бұлай түсіну үшін. Мында CH3 және мында CH3 болсын. Мынау қалай аталады? Бұл жерде 1, 2, 3, 5, триметил, бутан. А бензол? 1, 3, 5, триметил, бензол. Три метил, себебі метилдан үшеу. Бензол. Нау менің бұм қорқынышты. Бензол. Три метил бензол. Түсінді ма? Сұрақ бар ма? Жоқ. Яғни біз бүгін көмірсутектердің аталуын өттік. Алкандар, алкендер, алкиндер, алкадиендер және бензол. Бұлар сутектер класына жатады. Тағы бір класты ұмытып кетіп, біз соны атай салайық. Келесі класс олар циклоалкандар. Цикл деген ол тұйық дегенді білдіреді. Значит, тұйық тізбекті алкандар, яғни тұйық тізбекті қаныққан көмірсутектерді атауды үйренейік. Мысалы, олардың алғашқы өкілі пропаннан басталады. Мысалы, біз С, пропан ол нешеуден тұрады? Пропан? Пропан. Неше көміртектен тұрады? Үш. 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 Олай болатынбыз, үш көміртекті салай. Міне былай, былай, былай. Көрдіңіздер ма? Үш көміртек тұйықты алып тұр, өзара байланысып тұйық қосы неғып тұр. Әрбір көміртек неше байланысты болу керек? Төрт. Байланысты. Төрт валентті болу керек. Дұрыс айта, төрт сызық шашылып тұру керек. Значит, бізде формула болды. CH алты болды, иә? Алты, иә. Иә, қосылысты атайық. Мында көміртектің арасында ешқандай қос немесе үш байланыс жоқ. Значит, ол қаныққан. Значит, ол алкандар. Бірақ айырмашылығы не бұл? Цикл, иә? Цикл. Тұйық тізбек тұр. Тұйық. Біз просто алдына цикло деген сөз қоямыз. Цикло. А көміртек неше бізде? Үш. Үш. Ол не деп аталады? Триметил. Пропан, иә? Үшеу болса, ол пропан. Иә, пропан, иә. Циклопропан ба? Циклопропан. Циклопропан, дұрыс. Бұларда графикалық формуласын салуға болады. Мында үш көміртек үш жағында тұр, значит, просто біз үш бұрыш сала саламыз. Мында үш бұрыш бұл циклопропан дегенді білді. Бұл графикалық формула, графикалық формуланың түрлерін біз алдағы уақытта тағы да тегін сабақтар өтіп жатқанда бүкіл 3D формула дегеніміз не, графикалық формула, электрондық формула, тағы да не, құрылымдық формула бәрін салуды үйретемін. Жарай ма? Қазір енді әр бұрышы сайын нелер тұратын ба? Иә, әр бұрышында бір-бір көміртек бар деген сөз. Значит, бір-бір көміртекте 4 көміртек. Және графикалық формулада көміртек пен сутектер көрсетілмейді. Мынау как раз пропандық. А мынау неше бұрыштан тұрады? Бутан. Төрт. Бутан. Иә, бұл бутан. Бірақ бұл цикл. Сондықтан не болады? Цикл? Цикл бутан. Цикл бутан. Дұрыс айтасыңдар. А мынау ше? Пентан. Циклопентан. Циклопентан. Дұрыс айтасыңдар. Мынау? Циклогексан. Циклогексан. Түсінікті ғой, осылай үй сала берсеңдер болады неше түрлі. Иә, бұл циклды қосылысты. Сонымен біз көмірсутектерді толығымен аяқтадық. Аталуы түсінікті ма? Иә. Түсінікті. Олай болатын болса, мен қазір сіздерге сабақтың жүктеліп болсын, мен сабақтың видеосын жіберемін. Одан кейін мен сіздерге бір как бонус ретінде сіздерге не жіберем, документ жіберем. Бұл органикалық химия курсына қатысатын оқушыларға берілетін документ негізінде. Онда бүкіл органикалық қосылыстардың формулалары, кластары, жұрнақтары, функционал топтары бәрі жазылған, мысал келтіріле отырып. Соны келесі сабаққа дейін, егер оқушылардың саны 250-ге жетіп атса, сондағы бүкіл қосылыстарды атауды меңгеретін боламыз. Сонда сіздерге бұл кім курсқа қатысып жүр, бұл сіздерге жақсы болады. Өйткені есептер шығару химиясында как раз органикалық қосылыстарда уже формуласын таба беретін боласыздар өздеріңіз. Қарамай-ақ, өздеріңіз шығара беретін боласыздар. Ал кім
енді биыл 11 сыныпта органикаға кірсет, ол сіздер уже атауын білесіздер деген сөз. Бірақ шын мәнінде оны сіздер 9 сыныпта өтпеттіңіздер, е? Yeah. Сен сұрақ бар ма бүгін сабақ бойынша? Жоқ, сұрақ жоқ. Онда сұрақ жоқ болса, сабақтарға қатысқандарыңыз үшін үлкен рахмет. Тағы да қайталап айтамын, құрметті оқушылар. Бұл тегін сабақтар, ол сіздердің қаншалықты белсенділіктеріңізге байланысты. Неғұрлым белсенділік танытып, достарыңызды, құрбыларыңызды химия таңдаған сыныптастарыңызды шақырсаңыздар, біз тегін сабақтарды осылай өтуді жалғастыра береміз. Яғни көрдіңіздер ме, уже Қазақстанда оқушы таусылып, уже шетелге көшіп жатыр, шақырып жатқан оқушылар. Сондықтан осылай... шақыра беріңіздер, сол кезде біз халықаралық группа боламыз. Жарай ма? Иә. Жақсы, сау болыңыздар. Онда мен қазір жақсы сау болыңыздар. Жақсы сау болыңыздар. Сау болыңыздар.